Луиза Хей. Әйел даналығы. Жаттығу жасаудың пайдасы. Денсаулықты нығайтудың керемет тәсілдерінің бірі – жаттығу жасау. Дене шынықтыру денсаулығымызға өте қажет. Мүлдем шынықпасақ, сүйектеріміз әлсірейді. Сүйек қатты болу үшін жаттыққан жөн. Белсенді өмір салтын ұстану үшін жүгіру, секіру, билеу, жай ғана оңай қозғалу үшін денемізді жаттығулармен жаттықтыру керек. Бірнеше белсенді қозғалыс жеткілікті. Өзіңізге не істесеңіз де, ол өзіңізді не жақсы көретініңіздің, не жек көретініңіздің белгісі. Өзіңізді жақсы көре отырып, сіз өмірде барлық жетістіктерге жетесіз. Ал физикалық жаттығу – махаббат пен денсаулық кілті. Қысқа уақытта жасайтын тамаша жаттығу бар. Бар болғаны 100 рет секіресіз. Әрі тез, әрі оңай, өзіңізді жақсы сезінесіз. Әннің ырғағына биленіз. Үйіңіздің жанында жүгіріңіз. Кішкентай батут сатып алып, секіріп жаттығыңыз. Бұл өте қызық, әрі әр секірген сайын лимфа жүйеңіз жақсарып, жүрек пен сүйектеріңіз нығая түседі. Шағын серіппені ойлап тапқан адам, қазір 80-нің сенгіріне келсе де, дене шынықтыру мен дұрыс қартаю жөніндегі жағымды жаңалықтарымен бөлісуде. Ешқашан жаттығу жасауға кәрімін деп ойламаңыз.